Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Еліміздегі 260 ауылда әлі күнге интернет жоқ. Мұны Ақордада өткен арнайы жиында мемлекет басшысының өзі айтты. Қасым-Жомарт Тоқаев цифрлы Қазақстан бағдарламасы толыққанды жүзеге аспай жатыр деді. Біраз шикілік бар көрінеді. Ол қандай кемшіліктер және алда қай жайтқа мақтап мән берген жөн? Дастан Сейілханұлы рет-ретімен. Көш келесу, жүйріктің жалына жармасу, шабан тартсаң, шау тартып қаласың. Жаған жұрты қазір жаңашылдыққа бет бұрды. Барлық саланы жаппай цифрландырып жатыр. Қазақстанда қалыс қалмау үшін қамданды осыдан 2 жыл бұрын цифрлық Қазақстан бағдарламасын іске асыра бастады. Әу баста 741 елді мекенді кең жолақты интернетпен қамту көзделген екен. Бірақ бұл жоспар толық орындалмады. За два года реализации государственной программы цифрового Казахстана... Цифрлық Қазақстан бағдарламасын іске асыра бастаған осы 2 жылда 741 елді мекенді кең жолақты интернетпен қамту қажет болған. Бірақ 260 ауылды әлі күнге дейін ғаламтор атымен жоқ. Ғаламтордың не екенін білетін, бірақ соған үнемі қолы жетпей жүретін адамдар шалғайда тұрады. Олар үшін қазір интернет емес, мобильді байланыс мұң болып тұр. Недавно я был в командировке. Жақында Қордай өңіріне жұмыс сапармен бардым. Масанша ауылына кіре бергенде телефонымыз көрші қырғыз елінің мобильді байланысына қосылып кетті. Мұны қалай түсіндіресіз? Базовая станция работает на расстоянии 10 километров. Базалық станция 10 шақырым жерді ғана қамтиды. Осы аралыққа ғана байланыс таратады. Мұндай проблеманың барын білеміз. Жақын уақытта мәселенің шешімін тауып, сізге міндетті түрде мәлімдейміз. Жырақта жатқандардың жағдайы осындай, ал министр жақында 5G интернет желісіне қосыламыз деп сендірумен болды. Насколько известно, пилотные проекты сейчас находятся. Менің білуімше, сіздер қазір 5G интернет желісін еліміздегі ең үш қалада сынақтан өткізіп жатырсыздар. Бұл жоба қашан толық жүзеге асады? Өзге өңірлер жоғары жылдамдықты интернетпен қашан қамтылады? Сегодня 3 пилотных проекта реализовано. Осы күні Нұр-Сұлтан, Алматы және Шымкент қалаларында пилоттық жоба жүзеге асып жатыр. 2022 жылы 5G интернет желісін толық іске қосамыз. Ал барлық өңірді 2025 жылға қарай қамту жоспарланып отыр. Ақылды қала деп алқынамыз, алайда цифрлық технологияның иесі мұрнына бармаған қалалар бар бізде. Әсіресе Түркістан, Ақтөбе, Ақтау мен Көкшетау көш соңында келеді. Есеп қисапты қағызға түсіріп, құжаттарын құшақтарына толтыра алмай жүрген министрліктер бар. Қаржы министрлігі әлі де қағаз бастылықтан толық арыла қойған жоқ. Цифрлық жүйелер қолданылатын шығар, бірақ әзірге жеткіліксіз. Осы мәселені қалай реттейсіздер? Біз өткен жылы бюджетті жоспарлайтын арнайы ақпараттық жүйе әзірледік. Биылғы жылдан бастап барлық ведомствадан келіп түсетін өтініштерді электрондық форматта қабылдаймыз. Қазақстан осында жаңашылдықтан қаға жоғалып төге келмес. Мемлекеттік қызметтің көп түрі электрондық үлгіде көрсетіле, түрлі қосымшалар әзірленіп жатыр. Ақпараттық базаны айтарлықтай жетілдіруге болар еді, бірақ кейбір әлеуметтік түйткілдер осыған тұсау болып тұр. Отбасының әлеуметтік картасын жасау үшін барлық мәліметтің болғаны керек. Бірақ тұрмысы төмен, кейбір отбасылар шағын тамдарда заңдастырылмаған үйлерде пәтер жалдап күнелтеді. Оларды анықтау бізге өте қиын. Кейбір жергілікті билік өкілдері оларды өздері тауып жатады, сөйтіп керек мәліметтерді жинайды. Біз осы олқылықтың орнын толтыруға тырысамыз. Ақпараттық салада Алматының адымы алшаң. Биыл шаһардағы қоғамдық көліктердің барлығы тегін Wi-Fi желісімен қамтылады. Қала әкімі осылай деді. Олар тіпті мектептерге бағдарламалау пәнін енгізіп, өрендерді цифрлық технологияны жетік меңгеруге жетелемек. Қазір осы салаға ден қойған жастар көп, енді оларды бір орынға шоғырландыру маңызды. Информационных технологий. Алматыдағы ақпараттық технологиялар паркін қалай дамытуды жоспарлап отырсыздар? IT саласында жүрген жастарды ақпараттық технологиялар паркіне топтастыру көзделген. Көптеген университеттер бұл бастаманы қолдап отыр. Бірақ әлгі орын қаладан біраз алшақ жатыр. Адамдардың қатынауы қиын. Осы мәселені жуырда шешеміз деп ойлаймын.
Ақпараттық жүйелерді дамыту да, оларды қорғау да маңызды. Былтыр әлемде әрбір 14 секунд сайын хакерлік шабуыл жасалыпты. Сарапшылар олардан келетін шығын 6 триллион долларға жуықтау мүмкін деген болжам жасап отыр. Сондықтан президент кибер қауіпсіздік саласына жіті мән беру керек деді. Цифрлық жүйелерді ілгерілетпесек, елдің әлеуеті де артпайды. Жиын соңында мемлекет басшысы әрбір ведомствоға тиісті тапсырма жүктеді. Дастан Сейілханұлы, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24. Оңтүстік Кореяда коронавирус жұқтырды деген қазақстандық азаматтан дерт белгісі анықталмады. Бұл туралы осы елдің ауруларды бақылау және алдын алу жөніндегі Корея орталығына сүйеніп Қазақстан елшілігі мәлімдеді. Қазақстандық COVID-19-ды жұқтырған-жұқтырмағанын анықтау үшін анализ тапсырған, оның нәтижесі отандасымыздың ауруға шалдықпағандығын көрсетті. Сөз жоқ, коронавирус қауіпті індет. Оны жұқтырғандардың 3,4%-ы өкінішке қарай көз жұмған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы келтірген ресми дерек осындай. Салыстыру үшін айтайық, кәдімгі маусымдық тұмауға қатысты өлім-жітім 1%-ке де жетпейді. Жаһан жұртын әлекке салған коронавирус жайлы соңғы жаңалықтарды Жұлдыз Атагелдиева айтып береді. Оңтүстік Корея коронавирусты жұқтырғандардың саны бойынша Қытайдан кейін екінші орында тұрған мемлекет. Соңғы тәулікте елде науқастардың саны тағы артып, 5300-ден асып кетті. Билік қосымша 10 миллион доллар бөлмек. Қомақты қаржының басым бөлігі сөзсіз індетпен күреске жұмсалады. Қалғаны эпидемияның экономикалық шығынын өтеуге кетеді. Бұған дейін президент халықты бетпердемен жеткілікті дәрежеде қамтамасыз ету мәселесі жуық арада шешілетінін айтқан. Ал әзірге індет тест таралып жатқан Тегу қаласында жұрт медициналық маскаға ұзын сонар кезекте тұруға мәжбүр. Мен мұнда таңмен таласа келдім. 5:30-нан кезекте тұрмын. Өйткені бетперде жетіспей жатыр. Алайда кезегіміз ақырын жылжып келеді. Негізі әр үйге 2 медициналық маскадан беріледі. Жұмысқа баратын балаларым оларды жуып, кептіріп, қайта қолданып жүр. Мынадай кезекте тұрып шаршайсың, ауруды жұқтыру қаупі де жоғары. Осы бетпердені әр үйге жеткізіп отырған әлдеқайда тиімдірек емес пе? Сол жағы неге ойластырылмаған? Италияда да жағдай мәз емес. Мұнда кеше ғана 52 адамның қазасы жайлы хабарлаған едік. Бүгін марқұмдар саны 79-ға жетті. Ал науқастар саны 2500-нан асады. Сөйтіп мемлекет коронавирусты жұқтырғандар саны бойынша Ираннан басып озып, Қытай мен Оңтүстік Кореядан кейін 3-ші орынға шықты. Иран демекші соңғы мәлімет бойынша қауіпті вирусты өнеркәсіп министрінің жұқтырғаны анықталды. Жалпы мұнда науқастар арасында билік өкілдері аз емес. Олар парламенттің 23 депутаты, вице-президент, денсаулық сақтау министрінің орынбасары. Қауіптің күшеуіне байланысты жергілікті билік темір торда отырған 54 мыңнан аса адамды бостандыққа жіберген. Олардың барлығында вирус тесті теріс нәтиже көрсеткен. Сондай-ақ бұл азаматтар үшін кепіл төленген. Бостандыққа жіберілгендер қатарына ауыр қылмыс жасағандар мен 5 жылдан артық мерзімге сотталғандар кірмейді. Вирусты 2336 адам жұқтырған, көз жұмғандардың саны 77, тағы 435 адам айығып шығып, үйіне қайтарылды. Бұл жақсы көрсеткіш. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы өз миссиясын Иранға жіберді. Олар дертті жеңгенше осы жерден ешқайда қайтпайды. Ал қауіпсіздік жағына келетін болсақ, әр ел түрлі сақтық шараларын қолға алды. Мәселен, Венада ОПЕК плюс отырысына журналистер кірмейтін болды. АқШ Еуропа порттарына барып қайтқан әскери теңіз күштерінің кемелерін 2 апталық карантинге жіберді. Ал халықаралық валюта қоры мен Дүниежүзілік банк көктемгі жиындарын виртуалдық форматта өткізеді. Негізі басқосу Вашингтонда ұйымдастырылуы тиіс еді. Оған әдетте 10 мыңдай адам жиылатын. Алайда биыл шараны өткізу қауіпті. Негізі осы мәлімдемеден кейін көптеген сарапшы көктемгі жиын бұдан былай да виртуалдық форматта өте берсе қайтеді деген мәселені көтерді. Айтуларынша, бұл тек эпидемиологиялық қауіпті азайтып қана қоймайды. Сонымен қоса уақыт үнемделеді, ақша да аз кетеді және керек десеңіз, мыңдаған қатысушыны тасымалдау салдарынан ауаға бөлінетін зиянды заттар мөлшері азаяды дейді сарапшылар. Жұлдыз Атагелдиева, Гүлнар Жандагулова, хабар 24. Израиль кезектен тыс парламенттік сайлаудың нәтижелерін қорытындылап жатыр. Әзірше билік басындағы партия үстем. Алайда сарапшылардың пікірінше жеңісті тойлау әлі ерте. Өйткені алда жаңа үкімет құрам жасақтау міндет тұр. Естеріңізге салайық, бұған дейін елде 2 рет парламенттік сайлау өтіп, екеуінде де үкімет құрамын бекіту мүмкін болмаған.
Сайлаудың алғашқы қорытындылары белгілі болды. Бюллетендердің басым бөлігі есептелген, сөйтіп Ликуд партиясы алда келе жатқаны анықталды. Там Ида Нетаньяу. Дұшпандарымыз Нетаньяху дәуірі аяқталып деп жүрген еді. Алайда өткен жолы сәтсіз болғанмен, бұл жолы сіздердің арқаларыңызда жеңіске жеттік. Ликуд партиясына басты бақталас Ақ көгілдірлер партиясы абыржып қалғанға құсайды. Себебі сайлауға дейінгі сауынамалар бұл партия үлкен басындықпен жеңетінін көрсеткен. Бірақ соңында 33 мандат қол жеткізгені белгілі болды. Ал Ликуд партиясы парламенттегі 37 орынға ел кетпек. Шынын айтсам, көңіл күйлеріңді түсінем. Мен де түңіліп отырмын. Мұндай нәтиже күтпеп едік. Елімізге де бұл керек емес. Бұл соңғы 11 айда өткен 3-ші сайлау. Дегенмен дауыс беруге халық көп келген. Айта кетерлігі, алдыңғы 2 сайлаудан кейін үкімет құрылып үлгермеген. Енді шамамен 1 аптадан соң Израиль президенті министрлер кабинетін жасақтауды кімге тапсыратын жариялайды. Заң бойынша бұған 1,5 ай мерзім белгіленген. Сөйтіп, сәуір айының аяғында елде жаңа үкімет құрылады. Болмаса қайта сайлау белгіленеді. Бақыт Топтаева, Сергей Ауслендер, Хабар 24, Израиль. Ақтөбедегі шағала шипажайының тәрбиешісі бүлдіршінге қол жұмсады. Қызметкердің бұл әрекеті бүгін әлеуметтік желілерде тарап кетті. Бір топ баланың алдында кішкентай бөбекті өзінше жазалаған азаматқа енді қандай шара қолданылады? Тілшімізді тыңдайық. Интернет бетін парақтап отырған оқырманның жүрегін селкеткізген бұл бейнетаспаны шағала шипажайындағы бөбектердің бірі түсірген. Оның айтуынша мұндай қатыгездікке мекеме қызметкерлері жиі жол беретін көрінеді. Бірінші болып дабыл қаққан ата-аналар, артынша тәртіп сақшылары мен құзырлы орган өкілдері тексеру жұмыстарына кірісіп кетті. Полицейлер зардап шеккен бала мен оқиғаны көзімен көрген кішкентай куәгерлерден мән-жайды анықтауда қылмыстық іс қозғалды. Кәмелетке толмаған баланың тәрбиелеу жөніндегі міндеттерін орындамау бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Тергеу амалдары жүргізілуде. Дене жарақатының болуы мен ауырлығын анықтау мақсатында сараптамалар тағайындалды. Қазір облыстық әкімдік жанынан құрылған арнайы комиссияда тексеруге кірісті. Бүлдіршінді соққыға жыққан тәрбиешімен қатар оның қасында қарап отырған ересек жанның да әрекетіне тиісті бағасын беруі тиіс. Әзірге шипажай басшылығы екеуінде жұмыстан босаттық дейді. Мекеменің бас дәрігерінің айтуынша, мұндай оқиға шипажайда бұрын-соңды болмаған. Негізі 30 жылдан астам жұмыс істейді екен біздерде осында тәрбиеші болып деген. Бұрын соңды оның артынан осылай шағым не арыз түспеген. Тәрбиешіні бүгін шақырып жаңа түсініктеме алдық, толық мойындап тұр. Қазір шағала облыстық балалар сүйек өкпе туберкулезі шипажайында 100-ден астам бүлдіршін ем алып жатыр. Мұнда олар дертті болған жақындарынан уақытша оқшаулау үшін жеткізіледі. Мансұр Есқожин, Айнади Молдабеков, Ақтөбе, Хабар 24. Жыл басталғалы елімізде жұмыртқа экспорты тоқтап тұр. Былтыр Қостанай құс фабрикасының бір өзі Ресейге 118 миллион дана жұмыртқа өткізген еді. Бұл жалпы өндірілген өнімнің 45%. Ал биыл бірде біреуі сыртқа сатылған жоқ. Іргедегі алып нарықтан отандық өнім өндірушілер қалай арылып қалды? Мағауия Қалиевті тыңдайық. Соңғы 3-4 жылда қазақстандық құс фабрикалары өз өнімдерімен Ресейдің ірі мегаполистерінде танылып үлгірді. Көршілдің тұтынушыларын біздің өнімнің жоғары сапасы мен табиғи тазалығы қызықтырады. Ең бастысы қазақстандық азық-түлік өнімдерінің еш қоспасы жоқ, құнарлы және экологиялық таза болып келеді. Отандық азық-түлікке сұраныстың артқандығының бір дәлелі соңғы 5 жылда жұмыртқа экспорты 16 есеге өсті. Әлі де өрістетуге болар еді. Алайда соңғы 4 айда ресейлік өндірушілер сауда бәсекесінде ұтымды баға ұсынып отыр. Хорошая, вкусная, качественная. Қанша таза, құнарлы, сапалы дегенімізбен баға саясаты өз дегенін істеді. Жергілікті фабрикалар жұмыртқаның әр данасын құны 50 тиынға төмендетіп жіберді. Ал қазақстандық өндірушілер оған қарсы тұра алмай отыр. Әрине, ресейлік ірі компаниялармен бәсекеге түсу оңай емес. Ондағы бір фабриканың өзі жылына миллиардтан астам жұмыртқа шығарады. Оның үстіне мемлекеттік қолдау да айрықша. Ресейдің кейбір аймағында құс фабрикаларына
50%-ке дейін инвестициялық субсидия бөлінеді. Ал бізде керісінше субсидияны қысқартпақ ойлары бар. Егер әр жұмыртқаға қаралған 3 теңге көмек қаржыдан қағылатын болса, қазақстандық кәсіпорындардың жағдайы қиындай түспек. Объем производства уменьшается. Өндіріс көлемі төмендейді, сәйкесінше жұмысшыларды қысқартуға мәжбүр боламыз. Қазірдің өзінде фабрикада жұмыс істейтін 250 адам көпті кетеді. Өндірісті әр тараптандыруды да тоқтата тұруға тура келеді. Өзімізде гофрокартон қораптарын, басқа заттарды шығару ойымызда бар еді, алайда жоба құрдымға кететін сияқты. Қостанайлық құс өсірушілер өндірісті тоқтатпау үшін жұмыртқа құнын қымбаттатуға мәжбүрміз дейді. Соны пайдаланып ресейлік өндірушілер арзан бағамен біздің ішкі нарықты да жаулай бастауы мүмкін. Ал 2021 жылға дейінгі даму стратегиясына сәйкес белгіленген субсидияны қысқартуға не түрткі болғандығын түсінбей далмыз дейді олар. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Челябі, Қостанай, хабар 24. Оралдағы қалдық сулар төгетін көліктердің жүргізушілері жолын ашар деп налайды. Зашаған кентіндегі станцияға жеткенше итәуреге түсеміз дейді. Кәріз коллекторында да апат болғалы қалалық қалдық су төгетін ол орталық жабық тұр. Сондықтан ассенизатор көліктердің жолы да ұзарып кеткен. Мәселеге Талғат Серікқалиұлы өңірілді. Проблема дорога. Нет дороги, нет работы. Бұл жер қаланың СМП аталатын аумағы. Кәріз коллекторлары істен шыққан соң қалдық суды төгетін арнайы орын уақытша жабылған. Қазір лас судың бәрі осы жерге келініп жатыр. Жүздеген көлік толассыз ағылып жатқан жерде жөні түзу жол жоқ. Сондықтан осы мәселе тездетіп шешілсе дейді жүргізушілер. Бізде бүгінгі ең үлкен мәселе алдынан бері біз шығып өзіміз жиналып жол мәселесі. Бізге басқа ештеңе керек емес. Бір шақырымдай жол болмайды мына жерде дейтін. Біз сұрап алған жоқ, бізге жалтыратып, жақсы етіп асфальт салып беріңдер деп. Строительный материал төсесе, балшық болмаса самалғаны. Түсінбей тұрғаным, мына бізде мына қараңыз қазір, арғай қараңыз, камера қойып қой, шлагбаум қойып қойды. Мына талонды придумал. Ол нәрсеге біз білмейміз. Халық өзінің істеген жаңағы жұмсаған суын өзі төлеу керек қой. Олар бізге әкеліп жүктеп қойды. Жұмыс істеп алғанбыз ғой. Қан жерге шығамыз, балшықтың бәрін алып шығамыз. Ол басы үшін жаңағы жолдан полиция бізді ұстараптады ғой. Қазір шыққан сайын доңғалақтан тазартыңдар дейді. Бұл мүмкін емес жағдай. Оны дейтін біздер доңғалақ тазартамыз да жұмыс жасаймыз да. Мұнда дейтін садиктерді, школдарды алатын машиналар бар. Арендаға жүрген машиналар бар. Бәрінде жағдайлар бар. Ол бір күн тұрып қалса болмайды. Бұл мәселеге қатысты қала әкімдігінің өкілдері былай дейді. Қаланың мына ағын суларын тасуға екі орынды бекіттік. Жүргізушілердің шағымына сәйкес айтатын болсам, ағынды суларды тазарту станциясының тұсында біз гравий мен шебін қазақтан төсеу жұмыстарын жүргіздік. Ал жаңағы СМП-де автогрейдер көлігімен көмектесіп, қиын жолдарды реттеп, яғни түзеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Оған жобалық сметалық құжаттама ешқандай жоқ. Қаладан әр тәулік сайын 35 мың текше метрдей қалдық су шығарылады. Шаһарға тіршілік нәрін жеткізуші кәсіпорын қазір күндіз-түні жұмыс істеуде. Өйткені Шолықов көшесінде тағы да кәріз коллекторы істен шықты. 10 жыл бұрын дәл осы тұсқа төселген шыны пластик құбырлар қатты қысымға шыдас бермей әр жерінен жарылып жатыр. Қаланың бәрінде қазір су бар. Басқа кінестейміз насос станцияларды басқа жаққа бұрдық. Главныйға акиматтың көмегімен дейтін былтыр 19 акне есте дейтін 2700 метр дейтін құбырлар ауыстырылды. Биыл басталып жатыр. Кінес 29-дан Коска дейін. Саратовский трассада мыңдық труба Коска дейін 4 километрде ауысады. Биыл қалада 5 шақырымдай құбырды жаңарту көзделіп отыр. Бұл мақсатқа 1 миллиард теңге көлемінде қаржы жұмсалмақ. Мамандардың айтуынша, кәріздік сорғы станциясы мен 15 шақырымдай аумаққа су тарту жұмыстарына 3,5 миллиард теңге қаржы қажет болады. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, хабар 24. Хакім Абайдың мұрасын зерттеу жаңашылдықты қажет етеді. Себебі осыған дейін Абай шығармалары ақындық және философиялық тұрғыдан ғана зерделеніп келді. Ал оның туындыларындағы әлеумет пен руханият мәселесі әлі өзектілігін жойған жоқ. Сондықтан асыл мұраны тереңірек тануда ғалымдар өз алдына жаңа міндеттер қоя білуі тиіс. Бүгін Ұлттық ғылым академиясының сессиясында осындай пікірлер айтылды. Бұдан бөлек жиында еліміздің мұнай және металлургия саласын дамытудағы ғылымның алар орны сөз болды. Бұл саланың олқы тұстары жетерлік көрінеді. Две трети казахстанской экономики
Біз мұнай мен металлургия саласына ден қойуымызға жет. Бүгінде елімізде мұнайдың 75% ғана өңделсе, ал ақышта 95% дейін өңделеді. Біз осы көрсеткішке жетіп, мұнай мен газды қайта өңдеу саласындағы ғылыми зерттеулерді дамытуымызға жет. Осы орайда алдағы уақытта 3 полимерлі шаруашылық ашылады. Дегенмен эксперимент жасайтын шағын цехтардың жоқтығы ғалымдарға қолбайлау болып отыр. Байқоңыр айлағын дамыту жобасы Қазақстан туристік картасының топ 10-дығына еніп отыр. Қазір космодромды тиімді пайдалану мақсатында озық технологиялық стартаптар қолға алына бастаған. Соның бірі мектеп туризмі. Байқоңыр қаласының әкімдігі республика аумағынан ғарыш әлеміне қызығушы оқушыларды қабылдауға әзір. Туристік бағытты нақтылау үшін жергілікті турагенттіктер Жұлдызды қалашыққа арнайы барып қайтты. Байқоңырға саяхатшы әкелуге жалпы 28 туроператордың құқығы бар. Оның жетеуі отандық ұйым, бірақ облыстан бірде біреуі жоқ болатын. Өткен ақпан айында ғана құрылған жергілікті туристік оператор ғарыш айлағына турист тартуды алдымен оқушылардан бастауды жөн көріп отыр. Біздің кішкентай балалар ол жаққа барған емес. Жағдайы жоқ оқушылар өте көп. Біздің Қызылорда қаласында айтатын болсақ, мүмкін басқа облыстарда да бұл әрине бар. Социальный туризмді қолдап, балаларды осы Байқоңырға алып келсем деген. Буран макетін көру, домик Королева, домик Гагарина, оның барлығын көрсе, оқушыларда тарихқа деген қызығушылық болуы мүмкін, Байқоңырға келсе физикаға деген қызығушылығы дамуы мүмкін. Оқушы түгіл қолында жеке куәлік бар, ересектердің Байқоңырға кіріп шығуы мұң. Жұлдызды қалашыққа келуге ниетті қазақстандықтар 10, ал шетелдіктер 25 күн бұрын өтінім беруі тиіс. Зымыранның көксеңгірге самғау сәтін тамашалауға рұқсатнама құжаттары бөлік рәсімделеді. Биылға дейін жылына ғарышкер мен зымыран тасығыш 4 рет ұшырылса, ағымдағы жылы ол 2 есеге қысқартылып отыр. Ал ғарышкерсіз ұшырылымдардың уақыты көп өзгереді. Бұл ретте космо кемелердің ашық орбитаға аттануын көре алмаған меймандарға турпакет қаржысы қайтарылмайды. Туристердің келу уақытын, осын алдын ала хабарлау уақытын қысқарту, бағасына байланысты талқылау мәселелері және туристік маршруттар аясында келген біздің туристерімізге жағдай жасаудың, барлық қолай жағдай жасаудың мәселесі талқыланды. Түпкі мақсат қалай болғанда да осы экономиканың негізгі бөлігін айналуға тиісті туризм саласын дамыту болып табылады. Туристік жобаларды көбейтіп, оқушыларды көптеп қамтуға Байқоңыр әкімшілігі де мүдделі. Қос бағытта сапарлар әзірленіп, байқоңырлық өрендер де өңірдің тарихи табиғи ерекшеліктерімен танысса деген тілек білдіріп отыр. Сондай-ақ оқушылар облыс орталығындағы мұз айдыны мен аквапаркке барғысы келеді. Одан бөлек балалар түрлі думанды шаралар мен ән би кештерінің бел ортасында болып мейрамның шуағын сезінгісі келеді. Өйткені көбінесе байқоңырлықтар Қазақстанның мемлекеттік және халықтық мерекелерінен түсіп қалады. Біз қалалық бюджеттен арнайы қаражат қарастырып, оқушылар саяхатын қаржыландыруды жоспарлап отырмыз. Қызылорда облысында тартымды танымды жерлер көп. Сондықтан ішкі туризмді дамытуға арналған бағдарламалар мен ұсыныстарды қарастырып, нақты жүзеге асыруға дайынбыз. Жуырда құрылған облыстағы жалғыз туроператор алдымыздағы 12 сәуір ғарышкерлер күні алғашқы оқушылар легін Байқоңырға әкелуді жоспарлап отыр. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Байқоңыр, Хабар 24. Шымкентте Көрпе-фест мегафестиваль басталды. Үш күнге созылатын бұл шарада белгілі этнодизайнер Ырза Тұрсынзада өз кәсібін ашқысы келетін көп балалы аналар мен әйелдерге тігін және қолданбалы өнер бойынша тегін сабақтар мен шеберлік сағатын өткізеді. Бұрыннан тігін тігетін әйелдерге күрделі дизайндық тапсырмалар беріледі, ал жаңадан қатысушыларға технология әліппесі үйретіліп жатыр. Көрпе тігу қаншалықты қиын болғанымен қазақтың үйін құрақ көрпесі елестету мүмкін емес дейді белгілі дизайнер. Мұнда көп балалы аналар тігін тігіп қана қоймайды, маталардың түр түсін таңдау және әлеуметтік желіде бизнес жүргізудің әдісін үйренеді. Васкабович кілемшесінің қазақша нұсқасы пайда болды. Тамада төңірегінде кеңінен қолданылатын әдістемені енді өзіміз жасаймыз. Отандық мамандар киіз бен матаны қолдана отырып, балалардың ой өрісін, таным түйсігін жан-жақты дамытуға боларына сенімді. Тіпті елордалық балабақшалардың бірі оны қолданысқа енгізіп те үлгерген. Айша, алып кеш, сиырды алып кеш. Айша, сиырды алып кеш. Сиырды қайда жабыстырамыз? Әкел сиырды. Сиырды мына жерге жабыстырсаң болады. Жарайсың.
Балалар арнайы кілемшеде қала мен ауылдың элементтерін екіге ажыратып жапсырып жатыр. Ал мына жерде ою өрнектердің жартысын тауып дұрыс орналастыру қажет. Өкінішке қарай қазіргі балалар осындай дүниелерді біле бермейді. Ал жаңа әдістеме ұлттық құндылықтарымызды жаңғыртып оларды бала жастан танып өсуге көмектеседі дейді жоба авторы. Бұл жерде біз фетр материалын қолдандық. Өйткені ол көпке шыдайды, өте ыңғайлы балалармен жұмыс жасағанға. А бұл материалдар бізде шетелдік нелерден, шетелдік методикалардан біз қазақша нақышқа алып келіп жасап жатырмыз. Гүлзат Әлімжанқызы бұл жоба жайында біраздан бері ойлап жүрген, бірақ іске асыру мүмкіндігі енді ғана пайда болды дейді. Соның арқасында балалар ұлттық құндылықтарымызды жақсы тани бастаған. Бұған қоса жұмсақ материал қолдың ептілігін және ойдың жүйріктігін шыңдауға керемет көмектеседі екен. Мынау Васкабович есімді аса мақтаулы маманның кілемшесі дәл қазір менің сол жағымда орналасқан. Қазір бұны Қазақстан, Ресей, жалпы ТМД төңірегінде өте кеңінен қолданады. Жарнамасы да ұрып тұр, бағасы да арзан емес дегендей. Ал отандық мамандар оны мынадай өзіміздің кезден жасалған және ұлттық менталитетімізге негізделген қарапайым үлгісімен алмастыруды ұсынып отыр. Былай қарағанда екеуінің әкетіп батқан соншалық айырмашылығы жоқ, ал қазақ балалар үшін кейінгісінің пайдасы көл көсір екеніне сенімді. Балабақша ұжымы осындай әдіспен үлкенді кішілі ондағы материал дайындаған. Енді оны күнделікті сабақта қолданып жүр. Және нәтиже бойынша шетелдік баламадан артық болмаса кем емес дейді. Енді жоба авторы оны ресми түрде патенттеп кеңінен қолданысқа енгізуді көздеп отыр. Өйткені қазіргі жаһандану дәуірінде бүлдіршіндердің жат тәрбиеге жұтылып кетпеуі аса маңызды. Бұл тұрғыда осындай әдістемелердің берері көп дейді мамандар. Аслан Қаженов, Ербол Дайыров, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.